Ассалаумағалейкум, құрметті Мұнайдар аға. Сізді шын жүректен туған күніңізбен, мерейтойыңызбен құттықтағым келеді. Ел аман, жұрт тынышта, жастан жасқа жетіп жүре беріңіз. Бақытты күндеріңіз көп болғай, аспанымыз ашық болсын, дұшпанымыз қашық болсын. Қасыңыздағы жора жолдас, дос жарандарыңызбен, туыстарыңызбен, арттарыңыздан еріп келе жатырған балаларыңызбен күліп ойнап, жылдан жылға, қуаныштан қуанышқа жетіп, бақытты баянды ғұмыр кешіп жүре бергейсіз деп тілегім келеді. Сіздің шығарған шығармаларыңыз халықтың ілтипатына, халықтың ықыласына бөленіп, халықтың жүрегіне жетіп жатқандығы сөзсіз. Оның куәсі мен «Махаббат бер маған тағдыр» деп аталатын шығармаңызды әлемнің түкпір-түкпірінде менің көптеген тыңдармандарым сүйсініп орындап жүр. Қазақ тілінің дамуына сіздің үлесіңіз зор деп ойлаймын. Туған күніңіз құтты болсын, аға. Аман болыңыз.